Жамбылда жемқорлықтың жойылатын түрі жоқ. Былтырдың өзінде 170 факті тіркелген. Бас ауыртар мәселені бүгін қалалық әкімдіктегілерде шешпекке жиналып көрді. Жыл бойы атқарылған жұмыстарды. Әріптесім Мерей Байет тыңдап қайтты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаменттің берген мәліметіне сенсек, өңірдегілердің әлі бұл індеттен айырылғысы жоқ. Жасалған 170 қылмыстың 145-і толғауы таусылмаған нақ осы тақырыпта. Жасалған құқық бұзушылыққа байланысты мамандар ақша алуды жіктеп үш топқа да бөлген. Басымы бопсалайтындар, олардың саны 97, орташасы 31 қызметкер екен. Атап айтар тағы бір мәселе, ол қаржыны қымқыруға құмартатындардың басымы мемлекеттік қызметтегілер. Қолда бар билікті асыра пайдаланғандардың саны өткен жылы 84-ті құрапты. Жазаланғандар да бар. 64 адам абақты табалдырығын аттаған. Жемқорлық фактісі көп орналатын мекемелердің қатарында ішкі істер мекемелері алдына қара салмай келеді. 25 жемқорлық тіркелген. Жергілікті басқару органдарда, әкімшіліктер, білім, денсаулық сынды салаларында 99 жағдай орын алған. Жалпы мұнда қылмыс көбінесе ақша алу, бюджет қаржын жымқыру, бопсалау сынды жолдармен іске асуда. Сонымен қатар жегідей болған жемқорлық білім саласында да белең алуын тоқтатпай отыр. Былтырғыдан 2 есеге өскен қылмыстың көрсеткіші 8. Мамандардың айтуынша, ішкі істер департаментінде де бұл жағдай мәз емес. Жыл басынан бері 24 қылмысты құқық қорғаушылардың өздері жасаған. Олардың 21-і жауапқа тартылып, 17-сі темір торға тоғытылған. Салаға жаңа келген басшының сөзінше, аузы күйген үрлеушінің күйін кешкен оларға өзгеше жұмыс жүргізіліп жатқан көрінеді. Мамандарды шақырамыз, әр саладан, прокуратурадан, финполициядан бәрін мамандарын шақырып, протоколировать етіп, ведомостьпен бәрін азнал комитет етіп, сөйтіп, сол жұмыстар қазір жүргізіліп жатыр. Жол патруль азаматтарыменен қадағалау қалай? Сіздер оны қадағаламайсыздар, сосын олар сол өз жұмыстарын жасайды. Қазіргі таңда мынау қазіргі немен протоколды немен толтырады? Электронный вариант мен сонымен қазіргі минимизируемыз ол. Бас қосуда жыл қорытындысымен қоса алдағы мәселелерді айтылып, міндеттер бекітілді. Бірге жұмыс істемей, тірліктің өнбейтіні бас айтылды. Әрі көтерілген мәселе бойынша жазалаудан бұрын түсіндіру жұмыстарына баса мән берілу керектігі тапсырылды. Мерей Байет, Елнұр Мұхтаров, Жет Жет Ньюс.